Орал қаласында ұлттық спортты дамыту шабандоздардың тәжірибесін арттыру мақсатында Батыс Көкпар Лигасы басталды. Батыс Қазақстан облысы ұлттық спорт федерациясының ұйымдастыруымен қолға алынған тұңғыш сайысқа облыс аудандары түгел қатысты. Әр сенбі сайын екі аудан командалары өздері мықтыны анықтайтын болады. Өткен сенбіде Сырым және Шыңғырлау аудандарынан келген шабандоздар сайысқа түсіп, үздіктері белгілі болды. Әр сенбіде облыс орталығында рухы мықты, өз аудандардың туын биік көтеріп, ат жалын тартып мінген шабандоздар бақтары мен баптарын сынға салуда. Төртліктің төресі атанған жылқы малын халқымыз ер қанаты ат дейді. Ендеше қазақтың дәстүрінде де, тарихында да жылқының алар орны ерекше. Облыстық ұлттық спорт федерациясы қолға алған Батыс Көкпар Лигасының мақсаты жастарды ат құлағында ойнауға үйрету, көкпар ойынын жандандыру болды. Бұл енді біздің осы көкпар спортымызды кейінірек насихаттау, дамыту, шабандоздарымызды және көбірек осы көкпар спортына баулу, тарту болып есептеледі. Нұрмағанбет Иманғазы бала жастан ат спортына, соның ішінде аударыспаққа жаны құштар болып өсті. Ол аударыспақтан Қазақстанның 6 дүркін чемпионы болса, Азия чемпионатының жеңімпазы. Қазіргі таңда артынан ерген жастарды ат спортына баулып, үйретуден жалыққан емес. Бүгінгі ойын өте жақсы деңгейде өтіп жатыр. Барлық команда бір деңгейде ойнайды. Бір деңгейде жақсы ойын өтіп жатыр. Ересектер арасында ұйымдастырылған лига қорытындысында Оралдық Жайық Көкпар командасы жеңімпаз атанды. Екінші жүлде Шыңғырлау ауданы атынан өнер көрсеткен Бөкенбай Батыр көкпаршыларына бұйырса, үшінші орынды Жәнібектен ат терлетіп келген Ертарғын Батыр командасы жеңіп алды. Ұлықпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақ Жайық телеарнасы.